өндірістің сақталғанына жүрімдам жаса келеді. Түйір жүйеде, яғни түйір жүйеде тұрғанымыз, мынау ішкі күштер өзінің әрекеттесті болып жатыр, сырттан ешқандай күш әрекет еткен жоқ деп ескертеміз. Сондықтан бұлар өз түйір жүйеде тұрған жүйе емес, түйір жүйе деп қарастырамыз, өзімен өз дербес жасап жатыр. Айналасында болса. Мен ойладым, осы түйір жүйеде сырттан ешқандай күш әсер етпеген кезде, денелердің импульстарының қосылысы қандай болады екен? Тең болады. Соқтығысынан дейінгісі, соқтығысынан кейінгісі. Біз осы импульстың сақталғанын айтамыз.